Үнсіз әлем өкілдері өткізген шара. Олардың арасында әр салада еңбек етіп, абырой биігінен көрініп жүрген жандар бар. Ақтөбелік Светлана Желдібаева қалалық қазақ саңыраулар қоғамы мәдениет үйінде 30 жыл бойы қызмет еткен. Әлі де еңбек майданында тағдыр соққысына мойымаған рухы биік жерлесіміз туралы келесі бейнематериалда. Светлана Желдібаева 11 жасында сырқаттанып, есту қабілетінен ерте айырылған. Өмірдің бұл сынағын қайыспай көтере білген ол ортадан қол үзбейді. Жастайынан білім алады, жұмыс істеуге ұмтылады. Мәдениет саласына келгенге дейін 10 жыл саңырауларға арналған оқу өндірістік кәсіпорында тігінші болған. Қазіргі қызметі туралы мақтаныш тілімен әңгімелейді. Өндірістік орыннан мәдениет саласына қызығып келдім, мұнда жұмыс істегенін айт. Өзіміз секілді жандар үшін түрлі шаралар ұйымдастырамыз. 30 жылдың ішінде қаншама қызықты бастан өткердік. Жастармен бірігіп жұмыс істеген көңілді. Қазақ саңыраулар қоғамының мәдениет үйінде үш халықтық ұжым бар. Біздің шығармашылық топ әрдайым қалалық, облыстық және республикалық жарыстарда жоғары нәтижелер көрсетіп отырады. Светлана қазақ саңыраулар қоғамының қаулысымен құрметті қоғам мүшесі атағына ие болған. Мұнан өзге қала облыс әкімінің марапатын алған. Өз ісіне жауапты тәжірибелі маманды әріптестері құрметтейді. Бұл кісінің жастарға берер үлгісі өте көп. Біздің қоғам мүшелерін әрдайымда біздің қай кезде де өтіп жатқан шараларымызға болмасын, біздің үйірмелеріміз бар, соған біздің жастарымызды шақырып, соларға деген тәлім тәрбие беріп, үйретіп, болашақта осы кісіден алар үлгі көп деп ойлаймын. Мінезі өте жайлы, жайсаң деп айтсаң болады. Өзінің де бір үйірмесі бар, ардагерлер үйірмесі бар. Сол ардагерлер үйірмесін басқарады. Осы өздері секілді үлкен біздің жастарға үлгі болатын апа, аналарымыз, ағаларымыз бар, қатысатын сол кісілерді үйірме жұмысын жүргізеді. Светлана қазақ саңыраулар қоғамының мәдениет үйінде 1989 жылдан бері қызметте. Кітапханашы, мәдени бұқаралық іс-шаралардың нұсқаушысы болды. Бүгінде жастармен жұмыс жөніндегі әдіскер болып еңбек етеді. Кейіпкеріміз жастармен жұмыс істеу қиындық тудырмай ма деген сауалымызға жоқ, керісінше қызықты деп жауап берді. Мен құлағы нашар еститін балалары бар отбасыларға немесе ересектерге хабарласып, оларға жақын болғым келді. Ым тілін үйренуге тырыстым. Қиын емес. Ым тіліндегі ең басты қағида барлық сөздерді нақты және анық көрсету. Тыныштық әлемінде жүрсе де тынышсыздау қызметтің жүгін көтерген Светлананың еңбек жолы көпке үлгі. Өміріндегі кедергі мен қиындыққа қарамай қоғамға пайдасын тигізіп келеді. Дархан Мектепбай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.